Хей, бәріне сәлем, сіздермен Ерко. Бүгін біз қазір Майнкрафт ойнайтын боламыз, выживание бастап. Достар, енді бұның үшінші бөлімін, өйткені алдыңғы видеода қарайтынымыз болсақ, ол басқа видеодан болған. Мен енді басқа да енді новый мир ашып алып ойнайтын боламыз. Ал кеттік ал. Так, мен оған үшін камераны өшіріп қояйын. Ал давай кеттік ал. Так, біз нормально да ойнайтын боламыз или сложно да тұрсын ба деп тұрмын да. Достар, енді мен алда кеттік ал, мен енді көреміз алда. Ұтамыз ба? Енді бұл жақтан бұл мирлардың барлығын енді өзім жалғыз өзім өтуге тырысатын боламын. Сохранять инвентарь қосып аламыз. Және де алып кеттік ал. Уф. Достар, алып кеттік ал. Майнкрафттан кеттік. Так, достар, бегите в воде, черный плыть деген қалай еді? Так, достар, әзірше Майнкрафтқа кіре тұрамыз. Оған шейін мен видеомды тоқтата тұрайын. Бастамас бұрын, қазір басталғаннан кейін бірден жалғастырамын қазір. Так, достар, уже мен мирға кірдім уже. Бастамасында ауыл таптық, достар, прикинь. Мә, достар, бастамасында ауыл тапқанымыз дұрыс болды ғой. Ой, достар, бұл ауыл шіріп кеткен, бұл жақты зомби басып алған, достар, прикиньте. Осы жерде қараңыздар. Мә, қараңыздар. Міне, зомбидің дауыстары шығып жатыр. Міне көрдіңіздер ме, осы жерде зомбилер өмір сүреді. Енді осы жерде біз өмір сүретін боламыз. Енді көреміз алда. Біз жительдерді табатын боламыз ба, или бұл жақтан бір нәрсе етеміз бе деп ойлаймын. Мынау, балыққа жабысып қалған дұрыс болды ғой. Сен дұрыстап, сені дұрыстап ұрып алайын. Мен саған. Міне саған, братан. Ал давай. Болды. Тоқта, мына жіпті үзіп алайық. Мынау мен қылышпен сындырып алу керек еді. Қылышпен сындырғанда тез-тез болатын еді. Мұндай тауық берген жоқ бізге. Тек бізге қылыш қана қажет қой. Так, кеттік ал. Опа, достар, бастамасында бізге мынау бар екен ғой. Тоқта, біз төсекті алып кетейікші, әлде басқа жақтан алып кетеміз бе? Қазір көреміз ғой, бұл жақта зомбилер қаптап кеткен және де... О, достар, мынау жақсы ғой. Міне, бұны алып кету керек, достар. Бұл бізге қажет. Незер жасаймыз бұнымен. Зомби, как дела, Мына жақта су бар, достар, қараңыздар. Және де, опа, мына жақта. Мына жақта мына зомби жүр екен ғой, братан, зомби. Достар, бұл жақта біз енді осы жерде өмір сүреміз деп ойлаймын ойымша. Әйтеуір өліп қалмасақ болды ғой бұл жақта. Бірақтан бұл жақтан қазір төсекті алып кетейік. Төсек бізге мынау сары төсекті алып кетейік. Және мына жақтан, о, сундук, сундук. Бізге сундук қажет. Нан беріпті. Болды. Дай. Айтпақшы, мына сундукты алып кетейік. Бізге де бізге қажет болып қалар алдыда. Және де бізге мынаны алып кету керек. Бұл да бізге қажет. Бұны сындырып алып кетеміз. Достар, өзімізге шағын бір үй соғып аламыз бұл жақтан. Және де мына жақтан да, достар, мына жақтан нан көп қой. Оны жинап қойдым өзі. Оны, достар, он нан бізге қатты қажет қой оны. Блин, балық. Достар, не істесем болады? Давай шығамыз. У, болды, шықтық, шықтық. Мына Мына жаққа кіріп кеттік қой, иә? Кірдік. Е, тоқта, мына жақта сундук тұрмағанын қарамаппын ғой. Еще мына жақта қараңыздар. Мына жақта еще нан мен мынандай золотое не бар екен еще. Мә, күшті ғой. Достар, мынау нормально, нормально. Нормально, достар, бұл жақ. Нормально енді айтуым бойынша. Так, мына ауылды да не істеп кеткен ғой, ё. Мә, достар, енді бұл жақта өмір сүру деген қиын болуы мүмкін деп ойлаймын меніңше. Шетелдерді табуымыз керек бізге. Және де бізге ағаш жинау керек. Бастамасында ағаш жинау керек. Ағаштар ана жақта жүр ғой. Қыдырып деген. Да. Давай кеттік. Так, мына ағашты қойып қояйық. Мына ағашты да. И мына ағашты мына жаққа қойып қоямыз да. Мына ағашты жинап аламыз, достар. Бізге ағаш қап-қатты қажет. Так. Кеттік. Достар, алдай бастай берейік ары қарай. Тамағымызды жеп алайық. Нем, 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 нем деп қояйық. Мына жақта қойлар жүр. Бізге қойлар қажет емес әзірше. Өйткені бізде төсек бар. Так, мына жақта мысық жүр. Так, достар, енді бізде жинаған неміз, иә? Мынау семенечкалар газ еттен жеп қойып болады. Жетпей қалды, достар, неге? Жету керек қой. Қалайша жетпей қалған? Иә, осылай жетеді екен. Ал енді мына сәбіздерді алайық. Бізге сәбіздер одан сайын қажет болып қалар енді. О, сәбіздерді мыналар жақсы көреді ғой айтпақшы да. Шошқалар жақсы көреді ғой ондайды. Мына достар, енді біз тегін жіптерді алып беруге де болады, өйткені бізде қаншама не бар. Ой, паук. Ту, маған құлтанып қалдым, достар. Мына ауылды бір нәрсе етіп жөндеу керек қой, достар. Бұл енді алдын, енді келесі бөлімде бұл ауылды жөндейтін шығармыз, көреміз алда. Так. Достар, енді не істейміз? Мына жақтан қалай шығамыз? Ай, достар, мына паукты сындырамын дегенше көп уақыт кетеді ғой. Так, достар, бұны сындырғанша көп уақыт кетті. Мен оған үшін видеоны тоқтата тұрайын. Так, достар, мен уже мынау не жасап алдым, қылыш. Енді қазір мына жақтағы қылыштарды, мына қылышпен енді мына жақта сындырып шығамыз. Бізге тегін нелер ала беруге де болады. Енді бұған фишинг род, яғни бізге өзімізге мақта жасай аламыз, бірақ та мақта бізге көп қажет емес. Так, енді так, тоқта. Қандай тоқ, қарным ашып жатыр екен ғой, қарамаппын ғой. Ням-ням-ням-ням-ням деп жеп аламыз. И және де кроватьпен сындырып жіберейік, өйткені мынандай нелер жоқ, анандай сындыратын. Так, бізде картофель көп болып кетті, достар. Уже достар, мына жақтан түн батып келе жатқандай маған. Міне достар, міне түн басталып келе жатқан жатыр достар. Өйткені мына жақтан мына саған, братан. Бір удардан өлу дегенсің ғой, братан. Так. Қайда еді біздің анандай неміз? Ол үйде қалып кетті ме? Бізде әзірше үйде жоқ қой. Так, достар, уже түн басталды. Біз оған шейін төсекті салып қояйық. Ұйықтайық. Так. WhatsApp'тан келген жоқ па? Так, достар, кеттіге кете берейік алдыға. Міне, картошкалардың барлығын сындырып аламыз. Ала аламыз. Міне, мынаны ешкім де алмады ғой. Слишком знакомый он тоже очень даже кого-то напоминает. Стоп, погодите, друзья. Это же тот самый паренек из игры под названием Пэтпуша. Давненько мы, конечно, в ней не были. Поэтому давайте тогда мы с вами сегодня Опа, достар, бізге не берді? ведь начинаем сразу ребятки кушать нашу еду. И, конечно же, проталкиваем вот эти, получается, Так, достар, уже мына жақта видео басталып жатқанын өзім де білмей қалыппын. Достар, міне, уже мына жақтан, опа, достар, мына жақтан бір нәрсе көріп қалдым мен. Мен мына жақтан бір нәрсе көріп қалдым. Міне, мен мына жақтан бір нәрсе көріп қалдым. Міне. процента я попал. Довольно неплохо и насколько на Бұның ішінде ешкім жоқ қой. 31 монетку. Ну, слушайте, друзья, в принципе, для первого раза Ал, кел, так, мен оған шейін бір жаққа барып келу керек. Бір үй, бір үй соғу керек еді, достар, бізге. Мына, достар, мына ағашты сындыру керек бізге. Так. Шапалақты махаббаты. Нәзік. Десе. Анам таңға бар деді сенсің. Қайттан келіп алғансың ба? Бар анам таңға. Бұл жақта не қыласың, а? Түсінбедім. Апа бар ғой ана жақта. Барсай. Так, достар. Біз оған шейін не істей мен тағы басқа нелерді зерттей берейін мен. Достар, ана жақта нелер бар екен ғой, достар. Міне, мына жақта мынандайлар бар екен ғой. Жинап алайық. Вот. Достар, бізде енді көптеген нан жасауға да болады. Так, бізде бесеу бар енді. Ағашты тез-тез өсіріп жібереміз енді біз. Тоқта. Бірінші ағашты қазір өсіреміз. Ой, мен нені алып қойдым. Так, достар. Назюка, әлі кетпегенсің ба? Барсай. Так, достар. Уже мына жақтан не істей берейік. Әйтеуір видео бұзылып кетпесе болды ғой. Достар, маған лайк пен подписка басып кетіңіздерші, өтініш. Маған көптеген адамдар тіркелмей қойып, соның кесірінен менің басым айналып кетті. Сол үшін лайк пен подписканы басып кетіңіздерші, өтініш. Және де комментарий жазып кетіңіздерші, маған сол қажет. Сіздерге ештеңе, маған одан басқа ештеңе қажет емес. Өтініш, братан, басып кетші лайк пен нені, подписканы, өтініш, братан. Басып кетсең, батырсың. Батыр емес бос баспасаң, ондаша батыр емессің, братан. Батя, свой. Так, өтініш, достар, басып кетіңіздерші. Және де просмотр деген маған көп қажет та. Сол үшін менің каналымды көп қарай берсеңіздер, сіздерге көп рахмет айтатын боламын. Одан сайын күшті нелерді көрсететін боламын Майнкрафттан. Білмейтін нәрселеріңіздің барлығын мен өзім айтып беретін боламын. Егер де сіздер маған 200 просмотр, он не болсын да, 10 подписчик болатын болса, мен сіздерді жаңадан бір Майнкрафттағы құпиялардың жайлы айтатын боламын. Сол үшін сіздерге үміт сыйлаймын, яғни маған басып кетіңіздер лайк. Және де осымен видеоны аяқтай берейін, өйткені мына жақта өмір сүріп, мына жақта көп сөйлеп кеткен дейміз. Сау саламат болыңыздар. Чики бол, достар.